Алияс Влог YouTube каналының көрермендері, қош келдіңіздер. Бүгін біздің негізгі тақырыбымыз 4%, яғни жеңілдетілген несие мен автокөлік туралы тақырыпты әрі қарай жалғастырамыз. Яғни оның бір апта өтті, мінекей 16 мамырдан бері қандай нәтиже бар және неше адам осы жеңілдетілген пайызбен бағдарламамен көлік алды. Менің каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Барлығыңыз білесіздер, 16 мамырда 4% жеңілдікпен автокөлік алу үшін өтініштер қабылдана бастады. Міне сол күннен бері бір апта уақыт өтті, қандай нәтиже бар, қандай өзгерістер бар. Кредит рәсімдегендердің, несие рәсімдегендердің арасында алғашқылардың бірі болып, елордалық азамат өзінің автокөлігін салоннан мініп кетті. Ол кісі 16 мамырда, яғни ең бірінші күні, банк центр кредит арқылы өтініш беріп, 3 күннен кейін салоннан көлігін алып кетті. Енді бір аптада нәтижені айтатын болсақ, бүгінгі таңда өтініштерді 4 банк қабылдап жатыр. Ол Форте банк, Халық банк, Еуразиялық банк және банк центр кредит. Сондай-ақ осы уақытқа дейін бір аптаның арасында 4%-мен несие алуға 14 мыңнан астам қазақстандық өтініш берген. Олардың 5 мыңы кредит несие рәсімдеген, яғни банк одобрение берген. Сондай-ақ 35 көлік қазір өзінің иесін тапты. Бұл 5 мың адам, яғни кредит алатын 5 мың адам үшін 35 миллиард теңге бөлінген. Бұл енді бір аптадағы несиенің, жеңілдетілген несиенің нәтижесі. Ал енді клиенттер, яғни көлік алғысы келетін тұрғындар, қазақстандықтар қандай қиыншылықтарға тап болды? Біріншіден айта кететін болсақ, бағаның құбылуы, яғни салондағы көліктер болсын, басқа да көлік жүрілген көліктер болсын, бағасы бірден шарықтап кетті деп айтуға болады. Ал екінші, бұл доп оборудование. Доп оборудование деген не? Ол қосалқы қосымша құрылғылар. Бұны автосалондар өздері салып қояды дайындап. Ол сіз бас тарта алмайсыз. Көбісінде көп салондарда барлық деп айтуға болады. Жаңадан алынатын көліктердің, жаңа көліктердің барлығына осындай доп оборудование қосып қойған. Бұл шум изоляция дейді, сигнализация, тіптен аяқтың астындағы кілемшеге дейін. Соның барлығы бұның барлығы доп оборудованиенің бағасы алатын көліктің бағасына байланысты. 200 мың теңге, 300 мың теңгеден 2 миллион теңгеге дейін қосылуы мүмкін. Мысалы, сіз 5 миллион, ана жерде салонға барған кезде көліктің бағасы 5 миллион, 6 миллион деп жазылып тұратын болса, сіз кредитке несиеге алатын көліктің, оған сіз салон менеджерге есептеп берген кезде, доп оборудованиені қосқан кезде қосымша тағы 500-600 мың теңге қосылуы мүмкін. Ол көліктің маркасына байланысты. Жалпы бағдарлама басталғалы не өзгерді? 16 мамырда бағдарлама жаңадан басталған кезде, әптегеннен бір күн өткеннен кейін сақтандыру полисі, касканың сақтандыру полисі 9%-дан 0,9%-ға азайды. Екіншіден, біз айтып отырғандай доп оборудование, яғни сіз егер клиент рұқсат етпесе, салон қосалқы құрылғыларын көлікке салмайды. Тек клиенттің рұқсатымен ғана өтетін болды. Ол бір. Одан кейін көліктердің құны бұрынғы шарттар сол күйінде қалды. Яғни 7 жылға 4%-бен 10 миллион көлеміндегі көлік, тек қана 10 миллионды ғана несиені ғана рәсімдейді. 15 миллион теңгенің көлігін алуыңызға болады, бірақ 5 миллион теңге қалдаңызда болады. Мінекей бүгінгі негізгі ақпарат осы. Алдағы уақытта да бұл акция, яғни бағдарлама өзінің жалғасын табуы мүмкін. Мен бүгін сондай-ақ бірнеше адамның сұрақтарына жауап бере кетейін. Бұл 4%-лық несиеге байланысты көрерменде сұрақ қойған екен. Солардың бірі Жазира Базирбаева, Жазира ханым, Hyundai Elantra және Creta көліктері салондарда қанша тұрады деп сұрапты. Hyundai Elantra салонда 2022 жылғы көлік 11 миллион 290 мың теңге тұрады. Бұл 4%-лық несие, яғни жеңілдетілген несиеге кіреді, бірақ өзіңіз білесіз, шарт бойынша 10 миллионын ғана сізге банк кредитке рәсімдейді. Қалған 1 миллион 290 мың теңге. Оның ішінде каско бар, касконы қосасыз оған тағды.
егер доп оборудование болатын болса, оны тағы қосасыз, сонда сіз 2-3 миллион теңгені өзіңіздің қалтаңыздан төлейсіз. Ал 10 миллион теңге айына, 7 жылға айына есептегенде 136 мың теңге ежемесячный платеж дейді, төлеп тұрасыз. Ал Hyundai Creta бұл 2022 жылға 9 миллион 590 мың теңге. Қазір көп халық, тұрғындардың көбісі Hyundai Sonatаны қараған екен. Жаңағы ақпарат бойынша бұл Hyundai Sonata 2022 жылға ең төменгі минимальный комплектация дейді. Ол 12 миллион 290 мың теңгеге шығып тұр. Бұл люкс түрі, бұл марканың 17 миллионға дейін барады. Ол әрине қалтаңызда қосымша тағы да сол құнға байланысты. Қосымша қаражатыңыз болса, 10 миллион теңгесін рәсімдейсіз де, қалған қалтаңыздан қосасыз. Сондай-ақ Ербол деген азамат Chevrolet Cobalt есептеп беріңізші деген екен. Қанша шығады? Chevrolet Cobalt қазір Chevrolet салондарында 6 миллион 490 теңгеден тұрады. 5 миллион 990 мың теңгеден басталады жалпы. 6 миллион 490 теңгенікін есептейтін болсақ, бұл 7 жылға 88 мың теңгеге шығады. Ай сайынғы төлемі. Оған енді қосымша касконы қосасыз, сол кезде сіздің 7 жылға касконы есептейтін болсақ, 400, яғни 500 мыңға жуық ақшаңыз қалтаңызда болу керек. Бір айта кетерлік жағдай, бұл Chevrolet Cobalt ешқандай доп оборудование ештеңе қосылмайды, тек қана касконың ақшасын қалтаңызға салып алып келесіз. Ал енді Икрам деген шетелдік азамат қойған екен, ол шетелдік азаматпын, бірақ Қазақстанда жұмыс істеймін деген екен. Тағы да айтамын, бағдарламаның шарты бойынша мынадай шарттары бар, айта кетейін. Алатын көлік бірінші Қазақстанда құрастырылған болу керек, екінші алатын адам, яғни өтініш беруші адам қазақстандық азамат болу керек. Тағы да сұрақтардың ішінде несиеден отказ болса, екінші рет қайтадан өтініш беріп несие ала аламын ба деп. Егер несиеден сізге несие берілмесе, онда күте тұрасыз. Қазір мына жаңа ақпараттар бойынша тамыз айында бұл акция қайтадан жүреді. Сол кезде қайтадан барып несиеге өтініш беруіңізге болады, осы 4% жеңілдікпен көлік алу үшін. Бұл тағы да осыған қосымша ретінде айта өтейін, кейбір азаматтар, тұрғындар егер бір банкке несие рәсімдеп, тағы бір екінші банкке барып, тағы екінші банкте несие рәсімдеуге бола ма деп. Егер бірінші барған банкіңіз сіздің несиеге өтініш берген кезде одобрение беріп тұрса, сол банктен ала беріңіз. Себебі екінші банктен алмай қалуыңыз мүмкін. Тағы бір сұрақ, ол бір банк несие бермесе, екінші банктен алам ба депті. Бұл база, қазір банктердің базасы бір. Сондықтан бір банк бермесе, екінші банк бермеуі де мүмкін. Бірақ сіз автосалонға барған кезде міндетті түрде 4 банк қой бас аяғы, соған барып өзіңіз өтініштеріңізді беріп тұрыңыз. Арай деген ханым сұрақ қойыпты, пенсионный неше айдікі болу керек дейді, пенсионный. Пенсионный дегенде ең соңғы 6 айдан бастап есептелінеді. Несие тарихыңыз, жалақыңыз, зейнетақы қорына аударатын ақшаңыз барлығы бұл жерде қаралады. Соңғы 6 айдікін есептейді. Ал енді бір аптадағы 4% несие туралы ақпарат осындай. Көлік алуға кезекке тұрғандарға сәттілік тілейміз. Сау саламатта болайық.